Tumarlar, süyüktür, bağlar, jiptir, kara kızıl jırtıstar, attamayım, tumarlar. Tumarlarga ne jatadı? Er olar kalay koldanıladı. Tumarlar dep balalardın moyındarına, nemese üylerge, nemese avtokoliklerge, nemese baska narselerge tağılatın közmün şahtar. Tumarlar, nemese süyüktür, nemese bağlar, nemese jiptir ataladı. Olar nege tamayım dep ataladı? Және не үшін пайдаланылады? Олардың осылай аталуының себебі арабтар осы нәрселерді кемел ем және шипа деп сенген. Олар көзден, аурудан немесе шайтаннан келетін бәлені қайтару немесе кетіру мақсатымен пайдаланылады. Әрі тұмарлардың көріністерінен жазылған тұмарлар, немесе сүйектер, немесе дұға айтылған жіптер, немесе кейбір жерлерге қара қызыл жыртыстарды тағу, немесе Құран жазылған қағазды кішкентай қобдиша немесе қапшаға салып, кеудеге іліп алу, немесе қолға бау мен жіптерді тағу. Тұмарлардың түрлері және оларды тағудың үкімі. Олардың бірінші түрі Құран Кәрімнен басқа тағылатын нәрселер. Әрі ол екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі бір құдайшылық пен мүлдем сыйыспайтын адамды діннен шығаратын үлкен көп құдайшылық. Мысалы онда Аллаһтан басқаға жүгіну болған тұмарларды тағыну. Яғни осы тұмарлар мен тағылатын басқа да заттар өздігінше бәлені, не жамандықты қайтарады, немесе кетіреді деген сенім. Екінші бөлігі кіші, яғни діннен шығармайтын көп құдайшылық. Ол адамның осы тұмарлар бәле мен жамандықты қайтаруда немесе кетіруде себеп болады деген сенім. Мысалы түсініксіз сөздер мен әлде бір белгілер жазылған тұмарлар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кім тұмар тақса, сол көп құдайшылық жасады деп айтқан. Тұмарлардың екінші түрі Құран Кәрімнен сүрелер жазылған тұмарлар. Әр бұл тағылуы рұқсат етілмейтін тұмарлар болып табылады. Өйткені тұмар тауға деген тыйым жалпы сипатта келген. Әр бұл тыйым тұмар мәселесіне немқұрайлы қараудың жолын жабу, сондай-ақ Құран Кәрімді құрметсіздіктен сақтау үшін де. Ал енді бәлені қайтару және кетіру үшін шариғат не істеуді бекітті? Жалғыз Аллаһқа тәуекел ету, шариғатта бекітілген дұғалар мен зікірлерді айту.